Армыстар ардақтаға ен арнай эфирінде қортынды жаңалықтар студияда Эльмира Сыдуақасова. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. 1200-дей халықаралық байқаушы бұқаралық ақпарат құралдары мен сенімді өкілдердің назарында болған саяси науқан. Сайлау 2019 өз мәресіне жетті. Мамандардың маңызды шараға қатысты айтарғандай. Қалаға аудан орталығына немесе ауылға тексеріспен баратын тұлғаларды қарсалуға жергілікті мамандардан ақша жиналады. Сыбайлас жемқорлық фактісі әдеп жөніндегі кеңесте қаралды. Әлемге әйгілі пирамидалар, дайвинг, сафари және естен кетпес естеліктер Петропавл Шарм Эш-Шейх халықаралық рейсі өз жұмысын бастады. Бүгін таңертең орталық сайлау комиссиясы Қазақстандағы кезектен тыс президент сайлауының алдын ала нәтижелерін жариялады. Саяси додада Қасым Жомарт Тоқаев жеңіске жетті. Оған 6,5 миллион қазақстандық, яғни сайлаушылардың 70,76% дауыс берген. Екінші орын ұлт тағдыры қозғалысының кандидаты Әміржан Қосановқа тиесілі. Оның еншісінде 16,2%, яғни 1,400,000 отандасымыздың дауысы. Ел тарихында президент сайлауына түскен алғашқы әйел кандидат Дания Еспаева 478,000 қазақстандықтың даусын жинап, 5,2% көрсеткішпен үшінші орынға тұрақтады. Кеше ғана өткен сайлауда солтүстік қазақстандықтардың шамамен 80% өздерінің конституциялық құқығын пайдаланып дауыс берді. Өңірдегі науқан барысын 48 халықаралық байқаушы бақылаған екен. Облыс аумағында барлығы 663 сайлау учаскесі жұмыс істеген болатын. Оның 93-і Петропавл қаласында орналасты. Теріскейдегі бөлімшелерде бірде бір заң бұзушылық тіркелген жоқ. Маңызды науқанға тұрғындар белсенді қатысыпты. Солтүстік Қазақстан өңірінің бір ерекшелігі деп айтуға болады. Осы қандай бір осындай үлкен сайлауларда бір кісідей атсалысып, қатысып, басқа өңірлерге қарағанда сондай бір үлкенді бір сондай танытып білдіріп отыр. Биылғы сайлаудың бір ерекшелігі, менің енді өзімнің жеке пікірім, мынау бақылаушылар бір жақсы бір қызмет атқарған сияқты, тек қана келіп отырып бой көрсетіп кету емес, басынан аяғына дейін болып жаңағы дауыс санауға дейін қатысып, өздерінің азаматтық ұстанымдарын көрсетіп. Солтүстік Қазақстандағы 663 сайлау учаскесінің бірде бірінде заң бұзушылықтар тіркелмеді. Бұл жайлы ТМД миссиясының өкілдері айтты. Өңірдегі учаскелерді аралаған халықаралық байқаушылар бүгін өз жұмыстарын қорытындылады. Маңызды саяси шараның теріскейдегі ұйымдастырылу деңгейіне олар жоғары бағаларын берді. Байқаушылармен әріптесім Саят Ермек тілдесті. Солтүстік Қазақстандағы сайлау барысы 46 шетелдік байқаушының назарында болды. 25-і тәуелсіз мемлекеттерді достастығы, ал қалғандары Еуропа қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының өкілдері. Олар учаскелер ашылғаннан жабылғанша дейін болып, президент сайлауының халықаралық талаптарға және ел заңнамасына сай өтуін бақылады. Енді атқарылған шаруаны қорытындылар шақ. Теріскейлік сайлау учаскелерінде бірде бір заң бұзушылық тіркелмеді. Бұл жайлы Ресейдің Түмен және Қорған облыстарынан келген ТМД миссиясының байқаушылары айтуда. Керісінше, олар маңызды шараның ұйымдастырылуына жоғары бағаларын беріп отыр. Мен Қазақстандағы президент сайлауына байқаушы ретінде 2004 жылдан бері қатысып келемін. Қазіргі сайлаумен бұрынғылардың айырмашылығы жер мен көктей. Әсіресе комиссиялардың жұмысы жақсарған, оның мүшелерінің кәсіби шеберліктері артқан. Біз болған барлық 43 учаскеде сайлау комиссияларының мүшелері азаматтармен сыпайы сөйлесіп, көмек көрсетіп жатты. Әрі әр учаскеде мүгедектерге арналған кабинада қарастырылған. Алайда ескерту жоқ емес бар. Өйткені жарым жандарға арналған кабиналардың болғанына қарамастан, кей учаскелер ғимараттың екінші қабатында жарақталған екен. Халықаралық байқаушылар мүмкіндігі шектеулі жандарға ыңғайсыздық тудырмас үшін келешекте учаскелерді бірінші қабатта орналастырған абзал. Ал бұл мүмкін болмаса, мүгедектерге көмек көрсету мақсатында іске еріктілерді тартқан жөн деді. Халықаралық байқаушылар Петропавлда ғана емес, ауылдық жерлердегі учаскелерде де болып, мұндағы сайлау барысын бағамдаған. Мәселен, Қорғаннан келген ТМД миссиясының өкілдері 9 топқа бөлініп, 6 аудандағы 50-ге жуық учаскені аралапты. Мұнда да бірде бір бұзушылық тіркелмеген.
Ашық демократияшыл заңға сай теріскейдегі сайлауға ресейліктер берген баға осындай. Ал Европа қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының өкілдері бұл турасында камераға пікір білдірмеді. Неге? Өйткені аталмыш ұйым миссиясының кодексіне сай. Бұл байқаушыларға бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен тілдесуге болмайды. Сайлауға шетелде жүрген отандастарымыз да қатыса алды. Маңызды саяси оқиға күні өзге мемлекеттерде 64 учаске жұмыс істеген Ресейдегі қазақстандық азаматтар белсенділігімен ерекшеленген. Более 2000 граждан Республики Казахстан. 2000-нан астам Қазақстан азаматы Ресей аумағында дауыс берді. Федерация бойынша 7-ден астам учаске жұмыс істеді. Мұнда дауыс беріп, өз таңдауын жасауға келген сайлаушылар белсенділігімен танылды. Алдын-ала мәліметтерге сәйкес, қазақстандықтардың шамамен 80% өз таңдауын жасаған. Халықаралық байқаушылар мұны аса жоғары көрсеткіш деп отыр. Оларда әсіресе жастардың белсенділігі мен учаскелердегі берекелік көңіл-күй таңғалдырған. Саят Ермек, Жұлдызбек Ермұққанов, муниципалдық телеарна. Муниципалдық телеарна отандық және шетелдік бұқаралық ақпарат құралдарында еңбек етіп жүрген көптеген танымал журналистердің алғашқы мектебі бола білді. Нақ осы жерде олар мамандықтың қырсырын меңгеріп, мол тәжірибе жинақтады, шыңдалды. Муниципалдық телеарнада нағыз кәсіби мамандар даярланады. Сен де осы арнаның бір мүшесі бола аласың. Елена Петрованың тіл дамыту орталығы түзету жұмысының жаңа бағытын ұсынады. Биоакустикалық түзету. Процедура барысында ми өзін-өзі емдейді. Бұл әдіс мінез құлық, сөйлеу және үйренушілік қабілеттерінің бұзылуын түзету кезінде жақсы танылған. Мекенжай, Горки көшесі 172, бұрынғы Восход қонақ үйі. Хабарымызды жалғастырайық. Кеше түнде қаладағы жұмысшы кентінде өрт шықты. Қызыл жалын караванная көшесі бойындағы жер үйдің шатыры мен дәлізін шарпып 30 шаршы метрге жайылған. Жапа шеккендер жоқ, үйесі 4 баласы мен жұбайын тілсіз жау құрсауынан аман есен алып шыққан. Баспанадағы газ баллонында отағасы уақытылы сыртқа шығарған. Өрт сөндірушілерге қоңырау сағат 23:06-да түседі. Құтқарушылар оқиға орнына 4 минуттың ішінде жетіп, өртті 40 минуттың ішінде ауыздық. Бұған 17 адам мен 5 бірлік техника тартылыпты. Жалының бас көтеру себебі мен шығын көлемі анықталуда. Хабарымызды жалғастырайық. Өткен аптаның соңында Петропавлда 59 жастағы автобус жүргізушісі қаза тапты. Жазатайым жайт Ғабит Мүсірепов көшесінің бойындағы қоғамдық көлік тұрағында орын алды. Оқыс оқиға түскі бірде болған. Қаза тапқан жүргізуші автобустың астында жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатса керек. Осы сәтте көлікке өзге адам отырып автобусты жүргізіп жіберген. Оқиға орнында 1960 жылы туған жүргізуші бірден көз жұмды. Аталған факты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 156 бабының 3-ші бөлігі абайсызда адам өліміне әкеп соққан еңбекті қорғау қағидаларын бұзу бойынша сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Жаз басталғалы кәмелетке толмаған жасөспірімдердің заңсыз жұмыс істеу фактілері белең алуда. Маусымның бірінен бастап ювеналдық полиция инспекторлары мұндай 29 құқық бұзушылықты анықтаған. Тәртіп сақшылары маусым айының басынан бері сауда орындар мен мейрамхана, дәмханаларды аралап, рейд жүргізіп жүр. Себебі жазға демалыс кезінде жұмысқа тұрған мектеп оқушылары мен оларды қызметке қабылдаған жұмыс берушілер осылайша заңды бұзады. Көбінесе бұл ағаттықтар білместіктен орын алып жатады, сондықтан инспекторлар кәсіпкерлер мен жасөспірімдерге еңбек кодексінің негіздерін түсіндіруде. Мәселен, 18-ге толмағандардың жұмыс күні 4 сағаттан аспауы керек. Ал түнде тіпті еңбек етпеуі қажет. Сәйкесінше түнгі клубтар мен өзге де ойын сауық орындарына қызметке тұра алмайды. Маусымның 1 мен 12-сі аралығында жергілікті атқарушы органдардың өкілдерімен бірге ювеналдық полиция бөлімімен облыс аумағындағы балаларды еңбекке пайдалануға қарсы 12 күн республикалық акциясы өткізілуде. Акция барысында базар аумақтары, дәмханалар және тағы басқа сауда нүктелері тексеріледі. Балалардың еңбегін пайдалану фактілері анықталған жағдайда жұмыс ұсынған азаматтармен және жасөспірімімен ата-анасының қатысуымен түсініктеме алынып, құзырлы органдарға тапсырылады.
Бұдан былай іссапарға шығатын мемлекеттік қызметшіге жадынама қағаз таныстырылып, қолы қойғызылмақ. Онда адам барған жерінде қандай ережелерді ұстану қажеттігі көрсетілген. Бұл жайлы әдеп жөніндегі кеңестің кезекті отырысында айтылды. Осы мәселемен мемлекеттік қызметшіге қатысты тәртіптік іс қаралған жиын туралы әріптесім Байболат Бектемірұлы тарқатады. Әдеп жөндегі кеңес профилактикалық сұрақтан басталды. Ортада мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті басшысының орынбасары Жанат Жұмабаев баяндама оқып жатыр. Ол жақындығына қабылданған мемлекеттік қызметшілердің декларациясына тоқталды. Бұл құжатта әрбір маман әділ, адал, сатылмайтын болуы қажет екендігі көрсетілген. Тағы жиында іс-сапарлық жаднама туралы да айтылды. Онда қандай да бір қалаға, ауданға немесе ауылға тексеріспен барған тұлға өзіне бөлінген ақшаны жаратуы, өзгенің ұсыныстарын қабыл алмау керектігі жазылған. За себя не платит, хотя ему выдавали командировочный. Мемлекеттік қызметші ауданға тексеріспен келгенде өзіне бөлінген ақшаны керегіне жаратпайды. Оның тамағына, қонақ үйіне сол жердегі жандар төлейді. Мұны агенттік сыбайлас жемқорлық деп таныды. Енді департамент іссапарда жүрген тұлғаларды қатаң бақыламақ. Қандай бір заңбұзушылық анықталса, ережені ескермегендер жауапқа тартылады. Осындай оқиғалардың алдын алу үшін жаднама қағаз дайындалды. Ол тексеріспен бара жатқан адамға таныстырылады. Бүгінгі әдеп жөніндегі кеңес Facebook желісі арқылы тікелей көрсетіліп жатыр. Осы мүмкіндікті пайдаланып, мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаментінің басшысы Елена Степаненко өңір тұрғындарына құлақ қағыс жасады. У нас есть информация о том, что... Бізге кейбір мемлекеттік органдар тексеріспен адам келсе, дастархан жаю үшін ақша жинайды деген хабар түсіп жатыр. Мұндай жағдайда анықтайтын болсақ, сол мекеме басшылығы және іссапармен барған жандар қатаң жазаланады. Бұдан соң тағы бір профилактикалық сұрақ төңірегінде әңгіме өрбіді. Өткен жылы Ақжар ауданының мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі мен ұйымдастыру бақылау жөніндегі құрылымдық бөлімше басшылары Мағжан Жүсіпбеков пен Асан Маймақов біліктілікті арттыру курстарынан өтпепті. Қызметкерлер орындарын алмастыратын мамандар болмағандықтан біліктілікті арттыру курстарынан өте алмады. Қазіргі таңда бос вакантты орындар жоқ. Сол себепті Мағжан Жүсіпбеков маусымның 17-сі мен 21-і, ал Асан Маймақов шілденің 1 мен 3 аралығында оқытудан өтеді. Әдеп жөндегі кеңес мүшелері Талғат Хасеновті жерден алып жерге салған жоқ. Жай ғана келесі мамандарды уақытында біліктілікті арттыру курстарына жіберу қажеттігін айтты. Енді тәртіптік іске кезек келді. Ол денсаулық сақтау басқармасының бас маманы Ақбілек Хабаеваға қатысты. Өткен жылдың күзінде мемлекеттік органға өңір тұрғынынан тегін дәрі-дәрмек алу бойынша өтініш түседі. Азаматша оны мақұлдап препарат берілетіндігін айтады. Алайда тиісті дүние сұратушы тарапқа жолданбайды. Біз сол уақытта өтініш жазған адамға көмектесеміз деп ойладық, алайда олай болмады. Тексеріс кезінде сұратылған дәрінің Қазақстан аумағында жоқ екендігі анықталды. Ақбілек Хабаеваға қатысты кеңес мүшелері бір ауыздан азаматшаға ескерту жасау туралы ұсыныс шығарды. Байболат Бектемірұлы, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Мойын омыртқасы, арқа және буын ауруларынан арылуға Атлант медициналық орталығының мамандары көмектеседі. Дәрігерлер аталған ағза мүшелеріндегі ақауларды швейцариялық бірге әдіспен емдейді. Ресейлік ақхалаттылар Петропавлда маусымның 18 мен 23 аралығында кезекті қабылдауларын өткізуді жоспарлап отыр. Остеохондроз, сколиоз, белдің сырқырауы және бастың айналуы. Осындай жайсыздық белгілерін әркім өмірінде кем дегенде бір рет сезінеді. Ал кейбіреулерін бұл жылдар бойы мазалайды. Ресейлік Атлант медициналық орталығының дәрігерлері мазасыздықтың себебі бірінші мойын омыртқасының ығысуы дейді. Федор Янакоглуфтың мойын омыртқасы 7-8 жылдан бері сыр беріп жүр. Дертіне дауа іздеген зейнеткер осыдан біраз уақыт бұрын аталған мамандардың көмегіне жүгініпті. Емнің шипасы тиген. Мені остеохондроз жиі мазалайтын. Денсаулығымның нашарлағаны соншалық буындарым сырқырап, қолым саусақтарым жансызданатын күйге жетті. Кейін ресейлік мамандардың қаладағы панацея отбасылық медицина орталығында ем-дом шараларын жүргізетінін естідім. Қабылдауларында болдым. Қазір жағдайым жақсарып қалды. Атлант медициналық орталығының мамандары омыртқадағы түрлі ауырсынуларды емдеуде швейцариялық қондырғыны пайдаланады. Кей пациенттерге аппаратпен бір рет емделу жеткілікті болса, өзгелеріне бірнеше курстан өту қажет екен. Негізі бұл процедурадан 1 жастан 80 жасқа дейінгі адамдар өте алады.
Этот метод основан на... Біздің орталық крайне вертебралды аймақтың жұмысын қалыпқа келтірумен айналысады. Ағзаның болтысы бас екпен омыртқаны жалғайды, миды қанмен қамтамасыз етеді. Тың технологияның көмегімен аталған жердегі бұлшық етпен буындардың қызметін түзейміз. Ресейлік ақхалаттылар Петропавлда маусымның 18-нен 23-не дейін болады. Қабылдауға жазылу үшін 63-21-72 нөміріне хабарласу қажет. Емдом шаралары мен қажетті кеңес беру Мағжан Жұмабаев көшесі 109 мекенжайы бойынша орналасқан Панацея медициналық орталығында жүргізіледі. Ақтолқын Сұлтанханқызы, Дана Сәлімқызы, муниципалдық телеарна. Кәсіпкерлердің білімін арттырып, тәжірибесін толықтыру дәл осындай мақсатпен Петропавлда іскерлік байланыстар жобасы бастау алды. Аталған бағдарлама аясында солтүстік қазақстандық 30 бизнесмен 3 апталық тегін оқытудан өтпек. Шара соңында үздік жұмыс авторлары қолға алған істі одан әрі дамыту үшін Германияға барады. Тақырып тәріптесін Байбулат Бектемірұлы сабақтасын. Ирина Фенске – тәжірбелі бизнес-тренер. Ол бір жылдың ішінде әлемнің ондаған елін аралап, кәсіпкерлерге істің қыр-сырын үйретеді. Бүгін шетелдік маман Петропавлға келіп отыр. Мұнда нәзік жанды 30 жерлесімізге бизнес турасындағы білімімен бөліспек. Оқыту барысында кәсіпкерлер бірінші кезекте өз істерін дұрыс жүргізуді және дұрыс мақсат қоюды үйренеді. Тағы жұмыс барысын жеңілдететін тұтынушылармен байланыс орнататын түрлі заманауи бағдарламалар мен цифрлы технологиялардың негіздерін меңгереді. Бұл өте маңызды. Себебі қазіргі уақытта кез келген салада сандық құрылғылар мен жүйелер қолданылып жатқаны мәлім. Солтүстік қазақстандық іскер жандарды оқыту 3 аптаға жалғаспақ. Осы уақыт ішінде жерлестерімізге Ирина Фенскеден өзге де бірнеше бизнес-тренер сабақ береді. Бұл мамандардың дәрісін жеке кәсіпкер Алма Мұстафина да тыңдамақ. Ол қазір жерге орналастыруды жобалау жұмысымен айналысады. Азаматша мұнымен тоқтап қалмақ емес. Болашақта өзін жанына жақын тігіншілік саласында байқап көрмек ниетте. Одежду рабочую. Алдағы уақытта құрылысшыларға арналған жұмыс киімдерін тіккім келеді. Қазір біздің қаламызда мұнымен ешкім айналысып жатқан жоқ. Сондықтан компаниялар қажетті дүниені өзге жақтардан сатып алуда. Олардың сапасы өте нашар, тез тосып қалады. Оқытуда қолға алатын ісімді дұрыс бастауды жүргізуді және клиенттермен келіссөздер жүргізуді үйренгім келеді. Мұның пайдасы теріне сенімдімін. Айта кетейік, оқытудан соң үздік жобалар іріктелінеді. Кейін олардың авторлары Германияға барады. Ол жақта кәсіпкерлер 4 апта бойы бизнес тағылымдамадан өтеді. Шетелдік ұйымдармен іскерлік байланыс орнатады. Осының алдындағы оқытудың қорытындысы бойынша мұндай мүмкіндікке бір терескелік азамат ие болыпты. Алғашқы рет бұл жоба өткен жылы 2018 жылдан бастады. Осы жоба бойынша өткен жылы 27 адам қатысып, оның ішінде бір адам Экопак жеке кәсіпкерліктің директоры осы жылы Германияға барып іскерлік қатынастарды орнатты. Бұл жеке кәсіпкерлік экологиялық таза орал қағазын шығарумен айналысады. Жалпы іскерлік байланыстар жобасына Қазақстан бойынша 500-ге жуық адам қатысып жатыр. Олардың 40-тан астамын Германияға жіберу жоспарланған. Байбулат Бектемірұлы, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Жаңа әрі қауіпсіз Петропавлда соңғы 3 жылда 139 балалар ойын алаңқайы тұрғызылған. Оған бюджеттен 220 миллион теңге бөлініпті. Бұл жұмыс биыл да қарқын алды. 50-ге жуық ауланы жеткіншектерге ыңғайлы етіп жабдықталу көзделіп отыр. Бұл Володарский 94 мекенжайы бойынша орналасқан балалар алаңқайының бұрынғы кейпі. Ескі және тот басқан. Бірақ бүгіндегі жағдай мүлдем басқаша. Енді балалар жап жаңа алаңның қызығын көрмек. 40-қа жуық балғын үшін қазір Шанхай Север серіктестігінің мамандары түрлі ойын жабдықтарын орнатып жатыр. Бұл алаңға әткеншек теңгергіш, алты баққан, гимнас спорт кешені, алты жасқа дейінгі бүлдіршіндерге арналған забава спорт кешені, құмсалғыш, күрке орнатылады. Олардың жарамдылық кепілдемесі 2 жыл. Жұмыстың аяқталуына аз уақыт қалды. Балалар су жаңа әткеншектерді бағала бүлгерген. Тұрғындардың сөзінше бұрын бүлдіршіндерді далада қыдыртып, алты бақандарда ойнату үшін саябақтарға бару керек болатын. Бірақ оған үнемі уақыт табыла бермейді. Ал қазір әткеншектердің барлығы аулаға орнатылып жатыр. Бұрын ешқандай әткеншектер болған жоқ. Балалар ойнайтын, сырғанайтын жерлерді өздері тауып алатын. Оларға арнап ойын алаңын орнатып жатқандарына қуаныштымыз. Өйткені біздің аулада бүлдіршіндер көп.
Петропавлда соңғы 3 жылда 139 ойын алаңы орнатылған. Оған бюджеттен 220 миллион теңгеден астам қаржы бөлініпті. Жыл соңына дейін тағы 47 алаң салу жоспарланып отыр. Қазіргі кезде оның жартысына жоғы дайын. Маржан Қасымбек, Алена Хан, муниципалдық телеарна. Петропавл Шарм Шейх маусымның 8-і Терескейден Мысырдың танымал курорттарының біріне алғашқа әуе көлігі аттанды. Қазір 200-ден астам адам Қызыл теңіз жағасында демалуда. Туристер елге маусымның 19-ы оралмақ. Сағат түнгі бір. Петропавл әуежайына біртіндеп жұртшылық жиылуда. Үлкен чемодандарын ұстаған адамдарды алда керемет демалыс күтіп тұр. Ауа райы мың құбылатын Петропавлдан олар сафари мен пирамидалар еліне аттанбақ. Қасымовтар жанұясы шетелге осымен үшінші рет шықпақшы. Түркия еліне екі мәрте барған отбасы биылғы жазды Мысыр еліне саяхаттан бастауды жөн көріпті. Әсіресе туындаған оңтайлы мүмкіндікті қалай пайдаланбасқа дейді. Біз отбасымызбен алдын ала жоспарлағанды ұнатамыз, және барлық рейстерді алдын ала қараймыз, және Қазақстаннан осы шағын қаламыз Петропавлдан ұшқаны өте ыңғайлы, және біз үшін қуанышты болды, өйткені бұл бірінші рет, және осы адамдардың қатарында болған өте күшті деп ойлаймын. Шарм-Шейхтан бірінші рет боламын. Шарм-эш-Шейхке жол тартатын жандардың арасында Анна Куницкая да бар. Нәзік жанды отбасымен Омбы қаласынан келіпті. Көрші мемлекет 2015 жылдан бері Мысырға қатынайтын рейстерді тоқтатқан болатын. Осылайша демалыстарын Қызыл теңіз жағасында өткіземін деген ресейліктер Астана, Алматы қалалары арқылы шуға мәжбүр болды. Енді бұл араға шықтық сәл қысқарды. Первый раз мы летим в Египет. Мысыр еліне алғаш рет барайын деп отырмыз. Петропавл қаласына бірнеше сағаттың ішінде жеттік. Өте ыңғайлы. Үш апта бұрын шетелге барып келуге бел будық. Барлық отбасымызбен демалып қайтпақшымыз. Көңіл күйіміз көтеріңкі. Собирались смотреть. Біз сіңілім екеуміз маржан кедертастарын көргіміз келеді. Сондықтан арнайы маска алдық. Су астында жүзіп осы бір сұлу көріністі тамашаламақпыз. Мысыр кезгелген адамды таң қалдырмай қоймай, тіпті 22-ші рет бара жатсаң да пирамидалар еліндегі қызық бітпейді, дейді Николай Еборов. Азаматтың Шарм-эш-Шейх курортына алғаш 2007 жылы жолы түсіпті. Сол уақыттан бері 12 айда кемінде 2 рет баратын көрінеді. Демалыс орындарының түкпір-түкпірін аралаған шаһарлық терескейліктерге бірнеше кеңесті берді. Красивые кораллы. Шарм-эш-Шейхқа баратын туристер міндетті түрде көздің жауын алатын маржандарды көрулері қажет. Балықтар да өте демін. Менің суасты фотоаппаратым бар. 2-3 сағат бойы фильмдер түсіремін. Мысыр еліне келгендерге пирамидаларды көрмей кетуге болмайды. Ал экстремалдар үшін онда Моисей тауы бар. Негізі Шарм-эш-Шейхтағы нағыз қызған маусым наурыз және қазан айының соңы деп саналады. Сондықтан рейс жыл бойына ұзартылса тамаша болар еді. Әуе көлігінің жыл 12 ай қатынауы тұрғындардың өздеріне байланысты. Әзірге рейс тек қазан айына дейін жұмыс істемек. Егер ұшақ үнемі лық толы болып сұраныс артып жатса, әуежай басшылығы оны ұзартпақ. Айта кету қажет, 10 күнде бір рет адамдарды көптен күткен демалысына апаратын әуе көлігі 235 орынға шақталған. Әлемге әйгілі пирамидалар, сафари, дайвинг пен естен кетпес естеліктер. Бірер минуттан соң мына ұшақ Терескейден тура Мысырдың танымал курорттарының бірінен аттанады. Бар жоғы 5,5 сағаттан кейін әуе көлігі Шарм-эш-Шейх қаласының әуежайына қонбақ. Алайда әуе көлігі бірнеше минуттан кейін емес, бірнеше сағаттан соң аттанды. Орын алған жағдайды әуежай басшылығы түсіндірді. Маусымның 8-і таңғы 4:28-де қонған ұшақтың ұшуын техникалық себептермен кейінге қалдыруға тура келіпті. Нұр-Сұлтан қаламыздан ұшып келген әуе рейспен инженер келді, әуе компаниясына бәрін тексерді, қарады. Одан кейін Алматыдан күттік біз инженерді, ол келді. Ол уже окончательно қарап бәрін дұрыстап 100% кепілді берген соң самолет сағат 3:54-те бізден Шарм-эш-Шейх ұшып кетті. Ол не үшін жасалды? Ол тек қана біздің жолаушыларымыз тек қана қауіпсіздік үшін жасалды. Бірінші орында бізде тек қана қауіпсіздік, ұшу қауіпсіздігі. Соған байланысты біз енді осы шараларды өткіздік. Петропавл қаласының 180 тұрғыны рейс кейінге қалдырылған соң үйлеріне қайтқан. Ал Ресейден ат терлетіп келген 20 туристі әуежай басшылығы шаһардағы қонақ үйлерге жайғастырыпты. Тағы 35-і аэропортта қалуды шешкен. Қазір бұл азаматтардың барлығы жоспарлағандарындай Шарм-эш-Шейх курортында демалып жатыр. Эльмира Сыдуақасова, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.